12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Құрметті оқырмандар, сіздердің назарларыңызға қазақ халқының тарихи тұлғалары атты қысқа анықтамалық кітаптар сериясының «Аңыз аналар мен ару қыздар» атты үшінші кітабын ұсынамын. Бұл кітап көш бастаған қалың елдің туы бола білген ару қыздарымызға арналады. Кітаптың «Қазақтың ақын қыздар» атты тарауында қазақ қыздарынан алғаш шыққан журналист, аудармашы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, қоғам қайраткері Серғазина Ләзиза Мешітбайқызының өмір баянымен таныса бастар. Серғазина Ләзиза Павлодар облысының Ақсу қаласына қарасты елді мекенде дүниеге келген. Өз заманының құрметтісі саналған, өнегелі шаңырақта тәрбиеленген. Салихалыда рухани әлемі ұшан теңіз, көк жиегі де кең, көңілді әңгіме айтып, әдемі әнде сала білетін, жаны да сұлу, ашық жарқын, думаншыл кісі болған. Бұл кісі журналистік мамандықтың қадыр қасиетінде, бейнеті мен зейнетінде әбден сезінген адам. Ұлы Отан соғысы жылдары бәрімен бірге тұрып, сұрапыл соғыс кездерінде редакция мен баспахананың суық бөлмелерінде түнеп, газет шығарып, ал газет қызметкері ретінде республикамыздың бармаған түкпірі жоқ. Ол шеткері аудандардағы ауылдарға барып, дала қостарында түнеп, ауыл адамдарының ерлік еңбектері мен ауыл мәдениеті жайлы мақалалар жазды. Өзінің отты сөздерімен еңбек адамдарын рухтандырып отырды. Ләзизаның келесі өрлеу қадамы 50-ші жылдары қайтадан жарық көрген Қазақстан әйелдері журналының жауапты хатшылығынан басталады. Оның аудармалары әдебиетіміздің алтын қорын ұлғайтты. Ол Виллис Латсыстың «Дауыл», Аркадий Гайдардың «Мектеп», «Түнгі жыландар биі» атты шығармаларын аударған. Сонымен қатар қасиетті махаббат поэмасында өзінің өмірлік жары, халық жазушысы Әбу Сәрсенбаевқа деген пәк сезімін бейнеледі. Сонымен қатар Азия мен Африка жазушыларының әйел тақырыбына жазған новеллалар мен әңгімелерін аударып, журнал бетіне шығарып отырды. Ләзиза Серғазина жарты ғасырдай халық игілігіне жарты ғасырдай еңбек сіңіріп, бар күш-жігерімен өнерін туған халқына арнады. Бұл кітап елім, халқым, жерім деп тебіренген әрбір қазақтың жүрегінен де, төрінен де орын алатынына сенімдіміз.